Al kıyamet günü. Yevma yushabuna finnari. Ala ucuhihim zuku messe sakar dedi bunu. Kıyamet günü tozakka tastalgan kezde olardın jasalatın azaptın bir törünler aytıp atır. Allah saktasın barımızdı. Olar ottın şimdi dedi yüzlerine na yüz yerde jatır yerge tiyip degendi tozaktın şimdi ayaktan sürütüydü. Осылай жүздеріне жатқызып сүйретіледі дейді олар тозақтың ішінде. Бұған сене ме, сенбей ме, олмаған бәрібір деп атыр Алла ол нәрсені. Бірақ ол соны көреді дейді. Мен ескерттім деп атырды Алла. Сосын соны сүйретіп бара жатып, мынандай сөзді айтады дейді. Зуқу масса сақар. Сақардың қалай тиіп атқанын саған сез деп айтамыз дейді. Мына сақар деген нәрседе бұл арнайы бір тозақтың жаңағы бір көрінісі, арнайы бір аты, азабы да сондай бір бөлік. Сақар бөлік айтылып отқан нәрсе де. Жәннаттықтар жәннатқа кірген кезде Алла Тағала жаңағы жәннаттықтардың өзара сөйлесетіндегі жайлы айтады. Фи жәннати ятасаалун анил мужримин. Жәннаттықтар бір-бірімен сөйлесіп, қылмыскерлердің жағдайы не болып отыр екен деп. Сол кезде қылмыскерлердің жағдайынан ашып жүреді екен оларға көрсетуге. Сонда мәсәләка кун фи сақар. Не сендерді сақарға түсірген деп айтады екен. Сонда ана жақтағы жауапты қараңыз. Қолу лам наку минал мусаллин. Ең бірінші шығатын сөз ауыздарынан. Біз намаз оқушылардан болмаған едік. Қарас. Намаз оқушылардан болмаған едік. Сосын ары қарай да айтқысы кеп тұр. Мүмкін біреу естіп, біреу рахым етіп шығарып алар. Ешқандай шығарып алу деген нәрсе жоқ, бірақ сөздерін Алла Тағала келтіріп отыр. Біз намаз оқушылардан болмадық. Валямна куну тұғимул мискин. Біз мискінді тамақтандырмадық. Ва кунна нахуду мағал хаидин. Дінді тоқшауға салғандармен, Құранды тоқшауға салғандармен, соған қарсы неше түрлі нәрселердің ойларын айтып сөйлегендермен бірге сөйлей бердік біз. Міне. Ва кунна нуказзибу би яумиддин. Сондай ақ есеп күні бар, қиямет күні бар деген нәрсені кім барып кетті жаққа деп өтірікке шығара салған едік дейді де. Осындай күйде болдық біз дейді. Хатта атанал яқин. Өлім бізге келгенге дейін дейді. Фама танфахум шафағату шафиғин. Енді оларға ешкімнің болысуы көмектеспейді дейді Алла Тағала. Міне сақар деген нәрсе қандай. Сақардың жаңағы Алла Тағала сақар азабы не үшін болады деген сұрақ қойса, Алла Тағаладан күштірек, дәлірек ешкім жауап бере алмайды. Сақар азабын ең бірінші байланыстырып тұрған күні намаз оқымау екен. Міне, біз намаз оқушылардан болмағанбыз деп айтады екен.